адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған, жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 48-ші күн. Күн сәулесінің құдіретін сезін. Экспо қонақтары алып жұлдыздың ішіне кіріп, онда көрсетілетін қызықты анимацияны тамашалай алады. Алайда Нұралем павильонның ішінде тағы сағаттап кезекте тұру керек. Орташа есеппен экспозицияны күніне 1,5 мыңнан астам қонақ көреді екен. Күн энергияның ең үлкен көзі. Ол 380 триллион тераватқа тең энергия таратады. Ал жер мен күннің арасындағы қашықтық 150 миллион километр. Өзіңіз елестетіп көріңізші. Күн сәулесі біздің ғаламшарымызға бар жоғы 8 минутта жетеді екен. Ішіне кірген кезде адамдар шыны көпірмен жер ғаламшарының әдемі әдемі жерлерінен өтеді. Таулы аймақтарынан, мұхитты жерлерінен. Сол кезде адамдардың жаңағы әдемі табиғатты көрген кезде жерге деген патриоттық сезімдер оянады. Сол кезде соңғы жағында видеоның көрсетіледі, анимацияның соңғы жағында жерді біздің жер ғаламшарымыз өмір сүруге жарамды жалғыз ғаламшар болғандықтан оны сақтайық, қорғайық деген сөздер айтылады. Сол себептен осы бір инсталляцияның негізгі мағынасы, негізгі мәні осы болып саналады. Яғни жерді қорғау, жерді сақтап қалайық деген сияқты. Шынында қонақтар ішіне кірген соң 360 градустағы экраннан күн сәулесінің сапарын тамашалайды. Күн жарығы теңіз бен мұхитқа, орман мен аралға еніп кетеді. Алып жұлдыз жер бетінің негізгі жылу көзі. Оның есебінен фотосинтез процесі жүріп, өсімдіктер оттегін бөледі. Бар тіршілік күн нұрынан қуат алады. Оның бар құдіретін тағы бір рет ұғыну үшін сеансқа 5 минутыңызды қиюға болады деген ой келеді. Бағзы заманнан бері кемелер теңізде желкенді қолдана отырып саяхаттап келді. Қазір неге оны қайта жандандырмасқа? Мұндай идея бірнеше ғалымға жүк кемелерінің экологиялық түрін жобалап, оған квадрига деген атау беруіне негіз болды. Ол жел өндіретін энергия есебінен қозғалады. Бағдарға байланысты ол кәдімгі кемелермен салыстырғанда отынды 60-80% аз пайдаланады. Демек шығатын көміртек те азаяды деген сөз. Осындай үлкен жүк тасығыш кемелер әлем бойынша 10 миллион машинаның көлемінде көмірқышқыл газын бөліп шығарады. Яғни бұл біздің экономикамызға, экологиямызға өте үлкен зиян келтіреді. Негізгі осы кеменің басты мақсаты болашақта осындай кемелерді экологиялық түрде жұмыс жасату болып саналады. Яғни өзін өзі экологиялық жағынан және де экономикалық жағынан қамтамасыз ету үшін жасалған кемелер болып саналады. Мысалға алатын болсақ, бұл кеменің бір артықшылығы бұл көмірқышқыл газының бөліп шығаруын 50% азайтады. Яғни бұның 4 парустары арқылы ол өзін өзі электр тоғымен қамтамасыз етеді. Яғни жел энергиясынан алынатын электр тоғы. Егер барлық зиянды заттар теңізге түсіп, үлкен экологиялық зардап әкелетінін ескерсек, бұл кемелер жағдайды оңалтары анық. Әзірге мұндай кеме жасалған жоқ. Жоба авторлары белсенді түрде демеушілер мен көмек қолын созар жақтастарын іздеп жатыр. Осылайша квадрига ірі желкенді жүк кемесі ғана емес, экологиялық инновацияның жаңа жаршысы болуы мүмкін. Экспо-дағы Румыния павильоны өнертабысқа жетуге, креативтілік және болашаққа бағдар жасауға ерекше көңіл аударады. Бұл ел өзінің лазерлі технологиясын таныстырып жатыр. Алғашқы лазер мұнда 55 жыл бұрын ойлап табылды. Павильон қонақтары мұнда ғажайып сәулені жасаған алғашқы машинаны тамашалай алады. Ал қазір бұл елдің инженерлері әлемдегі ең қуатты лазер жобасын жасаумен айналысып жатыр. Румынияда қазірдің өзінде ең алып лазер тестілік режимде жұмыс істеп жатыр. 2 жылдан кейін ол толығымен дайын болады. Бұл лазер әлемдегі ең қуатты, ең үлкен лазер болатынын айта кету керек. Ең қуатты дегенді қалай түсінер едіңіз? Бұл лазерде күн қуатының 10% бар екенін елестетіп көріңізші. Мұндай лазер медицинада, ядролық және ғарыш ғылымында қолданылады деп жоспарланған. Павильон қонақтары мұнда сондай ақ әлемдегі алғашқы өнертабыстарды ашқан тұлғалар туралы біле алады. Мысалы, қаламсапты алғаш ойлап тапқан Румын екен. Немесе айталық, көшелері электр қуатымен жарықтандырған алғашқы қала да Румынияда орналасқан болып шықты.